Қазақстан Республикасының Конституциясының 37 бабы: Қазақстан Республикасының азаматтары тарихи және мәдени мұралардың сақталуына қамқорлық жасауға, тарих пен мәдениет ескерткіштерін қорғауға міндетті. Және де Қазақстан Республикасының Конституциясының 38 бабы бойынша Қазақстан Республикасының азаматтары табиғатты сақтауға және де оның байлықтарына ұқыпты қарауға міндетті. Қазақстан Республикасы заңнамасының 31 бабына сәйкес, мемлекет адамдардың өмір сүруі мен денсаулығына қолайлы арнайы ортаны қорғауды мақсат етеді. Шығыс Қазақстан облысы тарихи өлкетану музейі баршаларыңызды Қазақстан Республикасы Конституцияның 30 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтайды. Осыған орай челленджімізді Шығыс Қазақстан облысы өнер музейіне жолдаймыз.